Біздің келіндер, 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 міне келіндер, керемет келіндер. Мына біздің келіндер, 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 арландай, тарландай біздің келіндер. Міне, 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 міне. Алматының келіндері стильный екен, Талдықорған келіндері борчиді екен, Тараздың келіндері бандит болса, Қарағанды келіндері шахтер екен, Атыраудың келіндері икра жесе, Қызылорда келіндері күріш жейді. Өскеменнің келіндері Семейде болса, Семейдің келіндері Өскеменде. Жезқазған келіндері ене десе, Қостанайда келіндер енешка дейді. Астананың келіндері клубта болса, Шымкенттің келіндері клуб сыртында. Аягөздің келіндері сорпа пісірсе, Петропавл келіндері борщ пісіреді. Көкшетаудың келіндері сәлем салса, Оралымның келіндері баланс салар. Құлсарының келіндері қымыз ішсе, Ақтауының келіндері мұнай ішеді. Тыңдаушы құлақтарға алтын сырға, келіндерім жасалған Қазақстанда.